Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Міне, бисмилля деп қажылыққа да келдік. Мынау жоғарғы этажы, ең соңғы этаж. Машалла, мынау құрылыстар болып жатыр екен. Қазір құптан намазына келдік. Бағана шам намазына бағана шам намазына келіп ек, енді құптан намазынан да келдік. Құптан намазын оқып кетейік деп. Мына Қағбада тауап қылып, құптан намазын оқып кетейік деп міне келдік. Бисмилля деп. Міне. Мына ортасы ашық. Неге бұл ашық тастағанын түсінбедім бірақ. Ана жақтары жауып, мына ортасы ашық. Көріп тұрғандарыңыздай. Неге бұл ашық тастаған? Соған таң қалып отырмын. Біреу келе ма?